Өткенде бір жігіт субханалла ауырады ғой. Жағдай өте жақсы жігіт, бірақ еш ем таба алмайды. Сол кеп кетті. Келткеннен кейін бір 2-3 сағаттан кейін кеңшегім ыдыс-аяқ жуып отқан жерінен аяғынан тұра алмай қалды дейді. Түсініксіз шишкалар шығып кетеді. В общем, түсініксіз аурулардың барлығы түсініксіз аурулар алып келеді. Тағдырлардан кімдердің жазуын тыңдап жердегі өзінің өтірікші достарына кейбір мағлұматтарға өтірік қосып, соны әкеп береді дегенше. Пастайын артында бірдеңе келе жатқан секілді, сондай көп балаларда, көп кісілерде бар да ше. Қараңғыда қалмауға тырысады жағы, қап кетпеуге, жалғыз ұйықтамауға. Ол кісі Раббысына дұға қылды, оны періштелер әкеп берді дейді. Көзді ашып жұмғанша. Мынау қазір сиқыр дұға деген нәрселер бұны ем жаза алмайды, медицина емдері. Өзі жынның үш түрі болады дегенше. Екі түрін айтам, бір түрін өздеріңіз табасыздар. Біреуі жыланға ұқсайды деген. Кәдімгі жылан. Екінші түрі кәдімгі қанатты болады деген, ұша деген олар. Ұшатын жындар бар екен. Өте жылдамдықпен ұшады. Тағдырлардан кімдердің жазуын тыңдап, жердегі өзінің өтірікші достарына кейбір мағлұматтарға өтірік қосып, соны әкеп береді дегенше. Ал бізге ол нәрселермен айналысуға тыйым салынған. Бірақ бұл ғылым, бұл білім адамды дәрежесін өсіреді. Өйткені бұл Әлақ сүресінде үлкен бәрәка бар. Кімде-кім осы Әлақ сүресін негізге алып оқитын болса, Раббысына сыйына отыра, ол үлкен дәрежелерге жетеді. Мысалға, Құранда Нәміл деген сүре бар, құмырсқа деген. Сол сүреде осы Сүлеймен пайғамбардың оқиғасы айтылады. Сонда ғифрит деген бір жын Құранда. Өзі Шамда отырады, Әлақсада отырады. Сүлеймен. Йеменнің Сана деген жері бар ғой. Йеменде осы ойлай беріңіздер, Сауд Арабиясының төмен жақта орналасқан Йемен. Сол Йемен жақтағы жаңа Балқис деген әйел патшаның тағын, алтын тағын үлкен ауыр ол. Сол тақты кім әкеп береді дейді ғой, Әлақсаға әкеп береді. Арасы примерно 2000-ның ар жақ бер жағында ғой, шақырым. Сонда бір ғифрит деген жын айтады, патшам дейді, патшасы ғой енді бәрі. Бүкіл жаңағы жындар, адамзат, бүкіл мақұлық оған бағынып тұр. Орныңыздан бүйтіп тұрғанша, мен сізге әкеп келемін дейді ғой. Ойлай беріңіз, не деген жылдамдық. Түсінесіз бе? Не деген жылдамдық. Не деген бізден де мощный, бізден де күшке ие жаратылыстар бар жігіттер жер бетінде. Сынасыз ба? Жылдамдығымен де, күшімен де ерекшеленген. Ал адамзат одан мықты деген. Мынау адам, мына тұрған сіздер мен біздер, егер Раббымызға сыйына отыра, оның атынмен аталып, ілім алсақ, біз одан да мықты болады дейміз. Келесі аятта, сол аяттың жалғасында айтады, өзіне ілім берілген біреу дейді. Көзіңізді ашып жұмғанша әкелдірем деп айтады осы жерге. Әкелдірем. Қараңыз. Сонда ғалымдар бұл адам дейді. Ілім берілген кісі. Бұл жерде айтылып тұрған бір ізгі кісі дейді. Ол кісі Раббысына дұға қылды, оны періштелер әкеп берді дейді. Көзді ашып жұмғанша. Субханалла. Ғифритте мықты болып тұр ма? Мықты болып тұр. Мықты болып тұр. Мықты болып тұр ғой. Сондықтан бұл жерде мынандай ғой, субханалла. Сол Құранда өзі Құран, бұл Құран. Бұл тек қана андай емес қой. Бұл Құран дұға. Бұл Құран сізге ғылымға бастайды. Бұл Құран бұл сіздің сауап пен күнәні түсіндіреді. Өмірдің мәнін, өмір сүруін, бүкіл нәрселерді түсіндіретін ғылым ғой бұл. Тағы бір қызығы Мұса пайғамбардан өзінің сахабалары сұрайды да шәкірттер. Жер бетіндегі ең білімді жан кім деп. Ол айтады, маған уахи түсіп жатыр. Сондықтан мен деп ойлаймын дейді. Көрдің бе? Енді прямой уахи қабылдап, өзіне нәзіл болып тұрған нәрсе болып тұрған мен ой деп ойлаймын дейді. Менен білімді адам жоқ деп ойлаймын дейді. Сонда айтады, Аллах тағала айтады, жер бетінде сенен де білімді біреу бар дейді. Қарасаңыз. Оған көп, одан да көп ілім берілген екен да. Көрдіңіз бе?
Sonda ol özünün bilimde biriydi körgen kезде sonra tapkança jana tınıştık tappağan go. Jäne tapkan onu burun istimegen. Tapkan kезде son Kudaydan suray bergen Rabbim joluktırş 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 depti. Al jer betinde bizden kançama ilimde adamlar var osı kalanın özünde. Bırak biz olardı izdemeymiz. Meselen mana Bağırjan tanışı, Abay tanışı biz Mekemtas atamız kartaydı. Bırak o kısını biz izdemeymiz. O kısı ne degen ilimder jatır tom tom. Bağırjan atamızdın 100 tom kitabı tır o kısı de. 100 tomduk eñbegi tır o kısının kolunda. Keşegi Abdullah Joldas atamızdı. Tirisinde ziyarat ete almadık meselen. Mine sonday kişiler aramızdan ketip atır şey. Kadiri jok şey. Tirinin tirisinde kadiri jok. Abay'dın da tirisinde kadiri bolmağan go. Abay hakim dep aytamız go. Hakim degen adam da o zamandastar emes. Keyingiler bergen şey. Onun hakim eken degen. Hakim degen bärligi moyındasa sol zamanda onun kadirin biler edi go. Ol hiç kim tıngdaytın hiç kimi bolmağan eken oturup para sözü jazgan. Sendir bolmasınlar de osu bu keyingi urpaq mümkün estir paydalar dep şey. Sol şekilde Luqman da hakim bolganda oğan Allah ilim menen danalıqtı bergen jigitler. Sonuqtan bul ilim bul adamdı sonday derejege jetkizedi şey. Sonday derejege jetkizedi. Bırak bul Allah men baylangan ilim bolu kerek şey. Allah men baylanbagan ilim bul seni adastırat. Jaratuwıñdı maqsatıñdan istemeydi. Мен сондықтан да Алла Тағала айтады: "Иқро роббукал акрам". Оқы дейді. Біліп жүр. Раббың сенің ардақты дейді. Қазір адамзат қаншама Алланы қараласақ та, ол Алланың дәрежесі ешқашан түспейді. Алланың дәрежесі ешқашан түспейді. Алла Тағала айтады: "Жер мен көкте болған нәрселер оны пәктеп тұр" дейді. Құранда айтады. Немесе айтады? Aspan menin jerdin özü pakteb tur deyip başqa ayetler de aytat. Qarsaş aspanning özü pakteb tur. Sonduqtan da ey adamzat deydi. Rabbına qaytta. Rabbına qaytta solardın qatarına qosıl. Yani Rabbım keşirş dep kelsen deydi boldı. Yani solların sabının qatarına tur dep tur qoy. Onu mınau ağaçlarda, taslarda, sularda, tawlarda, qustarda bükül närseler pakteude. Күні түні оған құлшылық қылуда. Біз яғни соны мойындауымыз керек та соның қатарына кеп тұра қалу керек қой болды. Өйткені Раббымыз істеген нәрсенің барлығы үйлесімді ғой. Үйлесімді. Байқасаңыздар, Аллаһ Тағаланың Әл-Бадиъ деген есімі бар. Бадиқ деген есімі әрдайым жаңа ұқсамайтын бірдеңе жаратушы. Бұрын қызлар аралар болушы еді, қазір сары ара деген шыққан. Біреулерін китайский ара деп жүр. Байқадыңыздар ма? Қызлар арадан сәл кішкентай сары ара. Бұдан қанша жыл бұрын пайда болды ол? 10 жылдан асып қалды. Бір 10 жылдың ар жақ бер жағы болды. Бұрын жоқ еді ол. Ондай ара. Дәуір алар жоқ болды. Яғни Аллаһ Тағала әр дайым жаңа нәрселерді шығарады. Және ұқсассыз ете алып шығара алады, жа. Аллаһ Тағала ол шосын шығарған кезде соны кемеліне келтіріп бір ақ рет шығарады ғой. Мен ол мысалды жиі айтамын да. Toyota менен Mercedes болсын, Volkswagen-нің әуелгі машинасы мен қазіргі машинасын салыстырып болмайды ғой. Жыл өткен сайын оны адамзат толықтыруда. Иә? Ал адамды Алла бір ақ рет жаратқан ғой болды. Одан кейін қайтадан оны толықтырмағанша. Түсіңіз бе? Ой, бұл мына шашын ұмытып кеттім ғой деп шаш қоймағанша. Бір 100 жылдан кейін ой, бұл акасы мына біздің жақты істеріміз жалпақ қой. Алдыңғы істеріміз жіңішке. Мен бәрін жіңішке қылып жүріппін, ағасы арт жағын жалпақ қылу керек екен ғой, шайнауға дұрыс емес екен ғой деп. Яғни Аллаһ Тағала қайтадан модернизация ұшыратып оны қайтадан істемеген де, толықтырмаған ше. Жаратқан кезде бір ақ рет толықтырған болды. Және сол бір ақ рет жаратқан несін біз адамзат әлі өз өзіміз әлі зерттеп келе жатырмыз ғой. Бұрын көздің офтальмолог дейді ма, не дейді көздің несін? Қазір ағын бөлек зерттейтін, қарасын бөлек зерттейтін ғылым бөлініп кеткен ғой. Мына әшей бір көздің өзінде де субханалла. Сондықтан адамның жаратылысы, жаңа біз айттық қой, адамды Аллаһ Тағала ұйыған қаннан жаратқан деп ше. Мына Раббымыз бізді қандай кемелдікте. Мына сүйек, сүйектің ішіндегі мына әлсіз нәрселердің барлығын Аллаһ Тағала қоршаған ғой, байқайсыздар ма? Мына маңызды нәрселерді қабырғаның астына орналастыруы.
Сүйектің ішіне миды орналасты. Ми деген өте не ғой? Нәзік жанды. Терлер менен, нерв талшықтары менен бастың өзін ойлаңызшы, құрылымы деген қандай ше? Бір бастың өзінде кішкентай қабиомы ше? Бірақ осы жерде көз тұр. Сол жерде құлақ тұр, мұрын тұр, ауыз тұр, тістер, тіл тұр. Бір тамақтың өзінде ауыздың өзі бірнеше қызмет атқарады. Ауа жұтады, ауа шығарады. Тамақ жұтады, су жұтады, әріптерді шығарады. Яғни Аллах тағала бір нәрсе қалай үйлесімділікпен де осы баста ойланады. Сосын адам мындай ғой. Өз ішінде өзін генерит етіп, өз-өзін жылытып тұрады. Мысалы, мына телефон субханалла, байқайсыздар ма? Ыстық пенен суықта істемей қалады ғой мынау. Суыққа кіріп кетсе өшіп қалады. Ыстыққа кіріп кетсе не береді? Сигнал береді, ше, ысып кетті деп ше. Адамзат ысса ішінен тер шығарады өз. Пф, деп пар шығарады. Терлерден. Ана не жасайды ше? Өз-өзін суытады. Яғни керемет та. Бір, мына бізде қазір медицинаның өзін біз тек қана бір жақты адамды не істейміз ғой, емдейміз ше. Негізі бірге емдеу керек. Мынау қазір сиқыр, дуа деген нәрселер бұны ем жаза алмайды, медицина емдері. Сол үшін бұны өткенде бір жігіт субханалла ауырады ғой. Жағдай өте жақсы жігіт, бірақ еш ем таба алмайды. Бармаған жерін баспаған тауым қалмады. Ақыр соңында сиқыр екенін білдім дейді, дуа. Сөйтсе бұның жеңгесі сондаймен айналса деген ше. Үйге келді дейді жеңгем. Анау үйге келеді де үлкен отырыста отырмайды дейді. Кухняда отырады дейді. Жалғыз өз. Мен аталарым келіп отыр деп бармайды дейді. Сол кеп кетті. Келткеннен кейін бір 2 сағаттан кейін кеншегім ыдыс аяқ жуып отқан жерінен аяғынан тұра алмай қалды дейді. Тұра алмай қалды дейді. Сосын Арыстан имам шақырттық дейді. Сол кісі жаңағындай суға дем салып, полдардың бәрін жуып тазалап, андай ыдыс ұстайтын стойк ненің ручкаларын бәрін сүртіп, бәрін не істегеннен кейін бір 2 күннен кейін қайтадан шауып кетті. Ештеңе болмағандай. Түсініксіз шишкалар шығып кетеді. Ол үшін түсініксіз аурулардың барлығы түсініксіз аурулар алып келеді. Сондықтан бұның барлығын емдейтін осы жан-жақты оқыту керек бізге. Шығыс медицинасы бар, пайғамбарымыздың медицинасы бар. Және осы қазіргі современный медицинада бәрін қосып оқыған адам бұл бірден түсінеді. А, мынада сиқыр, дуа жоқ, бұдан немесе осындай деген секілді ше. Сонда бір жігіт айтады, осының бәрін бір меңгеріп жүрген Алматыда бір ағамыз бар да. Сол кісіні біраз қолдау керек негізі ше. Сол айтады, Аллах тағала солай адамды солай толыққанды қып жаратқан дейді ше. Менде бір қызық болды аға. Футбол ойнап отып мектеп күнінде неде тұрамын ғой жаңағы? Варатада да. Біз ұрған кезде мына қолыма доп тетті, сол қолыма да. И мына қол ауырады ғой нелерім ше. Ауырады. И содан арада бір 15 жылдай ма ауырып жүреді ше. 18 жылдай ауырып жүреді. Сөйтіп ана кісіге барам. Сөйтіп бит ұстады да бір 3 минуттан ана ауырмайтын қалды Аллаһтың қалауымен. Сөйтсем айтады жаңағы несі дейді мына жерге жиіліп қалған дейді да қатты удар тиген кезде несі соның бәрін орындарына келтірді. Негізі Аллах та анау суды бір жерде бітеліп тұрады ғой дейді да соны ағып жіберсең ағып кеткен секілді адамның бұл точ нүктелерін тауып реттесең дейді бұл өз өзін не істеп кетеді дейді емдеп кете береді дейді ше. Бұған көп ненің керек емес дейді да яғни Аллах тағала өйткені солай жаратқан өз өзімен жаңағы күресетін қылып та мынау ненің құрамындағы жаңағы эритроциттерді нелерді айтып жатырмын да міне сондықтан да Аллах тағаланы адамды Аллах тағала осындай дәрежеде алла айтады ғой біз адам баласын дейді ең көркем бейнеде жаратқанбыз сосын айтады уалақат карромна бәни адам біз адам баласын дейді ардақты қылдық дейді бір күні мұхаммед пайғамбарымыз бір еврей қайтыс болады да барлығы жолдың бойымен жаназаны көтеріп мәйітті көтеріп кетіп бара жатады ше сонда пайғамбарымыз өтіп бара жатқан жерінде тоқтап қалады өтпей ше кеспей аналардың жолын аналар өтіп кеткенше бізде ана жаназа кетіп бара жатқанда машинелер шетке шығып құрмет береді ғой бәрі тоқтап қалады ше
Сонда бул не? Мәйтке деген құрмет. Үйткен Алла Тағала айтады, біз адам баласын құрметті қылдық. Берді, біз мұсылман баласын құрметті қылдық деп тұрған жоқ. Адамзатты құрметті қылдық дейді. Сонда пайғамбар сахабалар Алланың елшісі бұл еврей ғой дейді. Неге бұны тоқтап тұрсың дейді, жаңа не істеуші? Сонда бұл адам ғой дейді. Өйткені Алла Тағала біз адам баласын құрметті қылдық және жаратқандарымыздың ішінде біз ішінен жаратқандарымызға қарағанда біз ана ғұрлып оны ардақты қып жараттық дейді. Өйткені мысалы мен ана нені айтамын да? Қорғанатын нәрсені айтамын да. Мысықта нелерде тырнақтарымен қорғанады, ше? Дұрыс па? Нелер тістерімен қорғанады. Балықтар қабықтарымен қорғанады мысалға деймін да. Адамда жоқ ондай нәрселердің ешқайсысы жоқ. Мысалы дұрыс па? Тырнағы жоқ. Тіс жоқ тістеп құртатын да. Не жоқ, ше? Ой, қасқырдан ұрып қорғана алмайсың ғой мысалға да. Бірақ Аллаға, адамға Алла мықты қару берген, қорғанатын ол ақыл берген, ше? Және бұл ақыл бүкіл нәрседен артық та. Және оны басқаларға бермеген. Сондықтан қазіргі жасанды интеллекттер бар ғой, қазір жасалып жатқан роботтар, нелер, бұларға бәрібір ақыл болмайды бұларда. Сондықтан кейде анау қазіргі кинолар бар ғой, бір роботтар жасайды, олар ана өздігінен дамып кетеді да, бүкіл әлемді бұзып атады ғой, жаңа бытшын шығарып, ешкімге бағынбай кетеді ғой жаңағы. Терминатор. Фантастический. Көп адамдар осы нәрселерден қорқады да. Роботтар ертең дамып кетіп, адамзаттың дұшпанынан айналып кетеді. Олай болу мүмкін емес. Бұл адамзатқа, адамзатты Алла ғана жаратады, ал адамзат секілді нәрсенің жер бетінде ешкімнің қолына ондай мүмкіншілікті бермеген. Сондықтан да біз бір метеориттің келіп, үлкен бір ненің келіп, жерді соғуы, немесе адам секілді біреулердің пайда болуынан қорықпаймыз біз, ше? Өйткені, қорықпау керек біз. Яғни, бізде ондай сенімдер жоқ та, ше? Түсіндіңіз ба? Алхамдулла, бұның бәрін бізге осы Құранға үйреткен. Құран үйреткен. Сол үшін де бізге жүрегімізге кеше біреу айтады, ше? Пастан артында бірдеңе келе жатқан секілді, сондай көп балаларда, көп кісілерде бар да, ше? Қараңғыда қалмауға тырысады, жаңағы қап кетпеуге, жалғыз ұйықтамауға, түнде жүрмеуге тырысады да. Сондай сияқты нелер де сондай. Ал осының барлығынан арылтатын, егер Құранға жақын болсаң, тағы Құранның бәрекаты ғой. Осы нәрселер сені, осы нәрселерден айырады жігіттер. Адамды салиқалы қылатын, адамды Аллаға сүйкімді қылатын оның ниетіменен амал екен ғой. Ниетімен амалы ше. Кеше бір бауырымыздың үйіне бардым. Ол бауырымыз дүниеден өтіп кеткен ше. Бірақ тірі кезінде көп жақсылығы тиді. Елге және маған да тиді. Енді ол кісі дүние жағынан емес. Кез келген уақытта көмекке келетін. Өзінің денсаулығы жақсы еместін бірақ. Сонда да келетін ғой жаңағы бауырымыз. Балтақпен жүреді іші. Бірақ өте салиқалы жақсы жігіт еді. Өте жақсы кісі еді. Араларыңызда біразыңыз есімін атасам тануыңыз мүмкін. Сол бауырымыздың үйіне бардық, анасы шақырған еді осындай. Сен соның жаңа туған бауыры бар да. Сол жаңа бір үйге бір дем сап беріңізші, бір жастарға бір насихатыңызды айтты, апасы, анасы шақырды. Сонда жаңағы бауырымыздың енді үш баласы қалғанда артында. Кенжеге қалған, жаңа жеңгеміз. Сонда мен айтайын деген мына жақсы әке балаға 40 жыл азық деген сөз бар ғой қазақта. Жақсы әке дейді. Жаман балаға 40 жыл азық дейді. Тірісінде де, өлісінде де. Сонда жаңағы жігіттің салиқалылығын қарасаңызшы. Дүниеден өтіп еді, жаңағының бауырымыздың отбасына ризық артып кеткен ше. Жаңағы туған бауыры ер жеткен, арада уже бірнеше жыл өтіп кетті ғой қазір. 6-7 жыл өтті, мәселен 5-6 жыл өтті. Ана бала ер жеткен. Сөйтіп, бірақ жас бала енді, бірақ біраз ризық тауып, жеңгесіне қымбат жеп әперген. Сөйтіп, бөлек шығарып,
üç bölmeli bağırlar üye vergen. Anda ne de? Ballarının rizgı da. Subhanallah. Şimdi salihalı eki'nin adam salihalı olup jürse, onun balları rizgısız kalmaydı. Sınız mı? Ütkene en jaksı kam korşu bulur Rabbimiz. Özleriniz bilestir anau kimnin jaña anau Kıdır Aleyhisselam'nın okuyğasında Musa men jürgen kезде 3 okuyğa boladı. Sonun birinde bir yağulğa barıp tamaq sıraydı. Karnımız aş bizge konaq qıla alasızlar mı? Konaq qılmaymız ket deydi. Konaq qılmay tamaq bermey qoyat jan awul. Sonda sol ауылдың сол ауылда ол шығып бара жатып бір қирап атқан үйді соқ аңлар соқ тастайды ғой бәлен уақыттың ішінде. Мұса мен Хидра алейхиссалам Қыдыр ата екеуі. Сонда енді налардан ақалайықта дейді осынша істедік қой мына тірлікті. Сонда жоқ дейді. Бұл Раббымыздың бұйрығы неге деген кезде сол үйдің астында кәніз бар екен дейді. Kazna var eken deydi. Ol altın ba, o şun bir bağlı büyüm var eken çe. Eger onu no kaz istemese qirap sol uyda ana mana uyda kichkende ballar var eken de jetimdir. Ketip qalayın dep tur solar. Uy qirap qalsa da. Sonu qiramay qaytadan jetim ballar turu uchun ana uyda qaytadan soqıp qoğan qoy. Sitip erteng yer jetken kезде birew o şun tawıp alayın dep tur eken da ananı bir qazıp da. Endi qarasañsız subhanallah. Sonda ne üçin degen kезде bu üyde turgan adamlar salihalı et deyince. Gördünüz mü? Sonuctan jigitler biz akeler salihalı bolsaq bizdin balalarımızdın rizqından qorqpañızlar. Sonuctan siz balañızğa köp rizq emes. Bilim menen bilim üyretiñiz da özüñiz salihalı bolsañız inşallah balalarıñız aş bolmaydı o qısqası.